Ал Айза жағастырама, иә? Енді Айзаны шақырайық, келе ғой. Кездесу болыпты. Қалай өтті, айтып беріңдер? Кездесу жақсы өтті. Бір күн емес, бірнеше күн болды. Кездесуіміз. Бір-бірімізді жақынырақ тану үшін кездесуді күнінде кездесіп, бір-біріміздің сырымызды, мінезімізді жақсылап білу үшін күнделікті кездестік. Уақытымыз тығызды болғанымен де бір уақыт тауып, бәрлігі уақыт тап шығып бәрімізге, сонда да уақыт бөліп, кездесіп, сөйлесіп, жақсы отырыстар болды. Жақсы. Қандай қырларын біле бастадың, Айзаның? Қырлары... Сол тік мінезді, ашық ойын айтады, өзінің алға қойған мақсатын нақ біледі. Қайда баратын, не қылатын, бәрлігін, ойын ақ. Сол алдығы екеміз бірге сөйлесіп, біліп жатырмыз деген ол. Керемет. Айза, өзім? Айдай қаным, үміткер ол күлген күнен бастап, екеміз күнде көрсеміз. Мен айтам, мүмкін келесі күнді кездесетін шығармыз деп айтам да, күшкене уақытым болмайды немесе ауырып тұрмын дегенде. Ол жоқ, бүгін кездесеміз, күнде кездесеміз солай получается. Кеше де демалыс күндер, екі күн демалыс болды, сол күндер тоже кездестік. Кешке жақын достарымен жақынырақ таныстырды, достарынан сұрап қоям, өзі қандай мінезді жігіт деп. Мақтайды жалпы достары барлығы, ашушаң, бірақ қырсықтық бар дейді, бірақ өте ақылды дейді. Айтады ғой, хочешь узнать, кто ты, расскажи о своих друзей, дейді ғой, сол сияқты, достары өте жақсы адамдар екен. Қазақшасы қиын ба, Айза? Жалпы өзі туралы ақпарат күннен күнге көп біліп жүрмін. Және де өте қатты таңғаламын, қай жағынан. Мысалға, оның алдына келген қанша үміткер келді. Енді аз емес келді ғой, көп жас жігіттерде келді. Ешбір үміткерге андай бір қалайсам болады. Енді сразу білініп қояды, олардың бір шын ниетімен келмегені, немесе бір басқа оймен келгені білініп қояды, ешқандай өзі қызығушылығы жоқ екенде білінеді. Қаншама сөз әдемі айтуға тырысса да. Ал Нұрхан тарапынан керісінше бір андай алдында айта кеткенде бір связь болып тұрды екеуміздің арамызда. Байланыс бар, иә? Тема таусылмайды, қайта үстінен тема шығара береді. Бір жалпы екеуміз как будто бірнеше күн емес, керісінше бір екі шай танысып жүріп көрген сияқты болып тұрды. Бұрыннан бері бір-бірлеріңді танитындайсыңдар, иә? Иә, сондай сияқты болып тұр. Және де сол жағынан өте қуаныштымын, потому что менің өзім енді кішкене қырсықтық мінезім бар болғасын, келген үміткер жігітпен сыйса бермейтін едім ғой. Керісінше сразу сол шыққан күннен бастап ұрысып қалатын бір нем болатын еді. Ал мына жақта мақтайым, наоборот, ондай емес. Жақсы. Көз тимесін, сөз тимесін. Айдай ханым, иә, және де айтқым келетіні, романтик екен ғой. Жалпы қызға өте қатты қарайды да, элементарно даже. Енді әрбір қыз баласына внимание өте маңызды ғой. Маңдайымнан сүйет, қолымнан сүйет, сол жағынан қарағанда. Жоқ, шынымен да? Ах, шіркін. Әрбір... Жоқ, еркелетіп біледі екен да қызды дейін. Сонымен айтам ғой, мені қатты еркелетем де қорқпайсың ба, десем қорқам, сондайым бар дейді да, бірақ деген қайтта ұшып баратқан жерінен түсіріп аламын астынан дейді да, енді қайттан басыма отырып атсаң дегенде ғой. Жалпы енді менің көңілімді аулау үшін өзінің қолынан келгенін барлығын жасап тырысып жатқанын көріп тұрмын. Жалпы айтатын бір жаман нәрсе жоқ деп ойлаймын осы күнге дейін. Жақсы, ұнап жатыр маған әңгімелерің. Бірақ қайдай ханым. Ал қатысушыларға кезек берейік пе? Байым. Рахмет, Айдай ханым. Мен сұрағым болып тұр, ойланып отырмын да ше, Айзаға.
Айза, осы күнге дейін енді айтып жүрсің ғой, талаптарыңды 500 мың алатын жігіт келсін маған, сондай жігітке тұрмысқа шығамын деп жатсың ғой енді. Бірақ өзің нақты ақшаны қайдан тауып жатсың? Сенде өмірде осы спонсор ухажерларың бар ма осы сенің? Сіз осы кім? Нұрхан, сізде күдік тумай ма осы Айза қайдан ақша тауып жатыр деген? Жалпы баласы бар енді, өзі жалғыз бастан ғой. Проездіне былай есептесе 40 мыңдай, 46 мыңдай кетеді. Содан кейін проезді қандай екен оның? Жолақсы ше, осы жүріп келу мысалға да, жалпы айтқанда өмірде жүрсін, киімі бар, қысының сәжігі бар. Автобус пе, қоғамдық көлік пе? Енді 40 енді солай 35-40 деп есептей берейін. Салап қойдың ғой? Баян, салап қойдың ғой жолын. Жоқ, содан кейін сені жалпы сұрап жүрмін, негізі өзің бизнесің бар ма, жалпы ақша қайдан тауып жатсың, алимент төлейді дейсің ғой енді күйеуім енді. Сізде де күдік тумайды ма, Айзаға сондай жігіт жоқ па өмірде, спонсор, ухажер дегенде соған жауап берді. Негізі ажырасқан әйелдер ақшаны қайдан тауып жатыр, спонсорлар бар ма деген сұрақ қой менде. Айдай ханым, Баянның сұрағына жауап беріп кетейін. Баянға прям қатты қызық болып тұр ғой, мен ақшаны қайдан табатынымды. Жалпы менің анамның юридический туысы бар, және де соған мен деген заңгер болғасын, өз мамандығым заңгер болғасын. Жалпы кішкентай кезімнен білемін да, заң жағынан, құжаттар жағынан уже хабарым бар, оқыдым, істедім дегендей. Және де құжаттық там договорға қатысты бірдеңе болса, анам маған соны тапсырады, мен соны деген жарыс беремін, және де көмектесемін да сол, и солай как бы айлық аламын десем де болады. Және де баян жаңа айттың ғой, спонсор бар деп ойлайсың ба, ойламайсың ба, жалпы не үшін олай айтқанымды білмеймін, бірақ менің жаныма бататыны то, что егерде халық әдемі ухоженный қызды көрсе, сразу оның бір спонсоры бар, немесе біреуі бар шығар деп ойлайды да. Адай ханым, және де осы теманы негізінде мен ойлаған жоқпын, бүгін ашамын деп, бірақ енді бүкіл елдің алдында отырғансың, және де ашу ақыры сол тема қозғалды ғой. Кеше Нұрханмен кешке жақын сөйлесіп отырғанда үй жаққа келді. Тоже сондай қызығушылық, сондай сұрақ қойды маған, ақшаны қайдан алып жатың, киіміңе, жүріс тұрысыңа, жалпы жұмыс істеп жүрген жоқсың ғой, қалымда отырған неде деп та, отырған кезде жалпы на что живешь дегенде ухажерің бар ма деп айттыңыз да, ухажерің бар ма деп маған тікелей сұрақ қойды. Және де енді оны одан кейін шешіп алдық қой өз арамыз, бірақ деген енді мен ойлаймын, Айдай ханым кеше деген жалпы барлығы жақсы, бірақ кеше сол кештің соңында сол сұрақ алдық, кішкене барлығын бұл жүргенде болды да, көңіліме қатты алып қалдым, сол кезде жылап қалған. Несіне көңіліңе аласың енді, жылап қалған кезінде болды, потому что енді менің ойымша любой қызға сондай сұрақ қойылса, енді қалауымын деген шынайы болғансың, сені жаққа жар іздеп келесің, жігітті іздеп отырасың, және де в то же время деген бізге өзіңіз білесіз ғой, қатты тыйым салынған на то, чтобы біз біреулермен сөйлесуге, там жүруге, кездесуге дегенде, оның барлығын біз білеміз, сол үшін де оны біле тұра біз оны бұзуға не имеем права. Және де Нұрхан маған қойған сұрағы жаңа баяндыкінде өте ауыр тиді, спонсорың бар ма немесе ухажерің бар ма деген сұрақ. Мен ойлаймын, әрбір өзін сыйлайтын қызға ондай сұрақ қойылса, ол өте ауыр тиеді деп ойлаймын. Және де баян жауапты алған шығарсың деп ойлаймын, және осы жаңа сұрағыңа. Бірақ деген енді сонда Нұрхан да сұрады, иә? Нұрхан? Нұрхан да сұрады. Күдік болды ма сонда? Не үшін сұрадыңыз сонда? Жоқ, күдік дегенде мәселе күдікте емес, ол нақты қазір екеуміз сөйлесіп жатқаннан кейін барлық нәрсені талқылау керек, ашық әңгімелесу керек. Сондықтан мен оған күдікпен қараған жоқпын біріншіден. Екіншіден мен сұрақтан сұрақ туындады. Негізі мен нақты ол біреуде бір спонсорың бар ма дегенде емес, мәселе финансовый жағдай сұрадым. Нақты ол иә, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Айза, спонсорың бар ма деп сұрамапты ғой. Ақшаны қайдан алып отырсың, қаяқтан киінесің, қайдан тамақтанасың? Айдай ханым, ухажер деп айтам, менің ойымша ухажер деген де сол солай сияқты деп мен түсіндім өзім. Және де енді көңіліме алып, көңілім босап кетті, жылап қалдым, сол жерде ренжіген нем бар. Бірақ ол өзінің ошибкасын, сұрақты дұрыс қоймағанын түсініп кешірім сұрады. Және де үйге жібермей қасымда тындырып не істеп отырғанын көрдім де, ойладым мүмкін мен де сразу ашуға беріліп кеткен шығармын деп. Бірақ деген енді все равно қыз болғасын көңіліне тиеді ғой ондай сұрақтар деген. Бірақ байқап отырмын, біраз кәдімгідей ұяң болып ашуланбай өзіңді ұстап отырсың. Әдетте Айза ондай емес, а десе б деп бірден жауап береді, бірақ сыпайы болып бара жатыр, ұнайды маған. Иә, ләззат. Нұрхан, сәлеметсіз ба? Сізге келгелі Айза өте өзгеріп жүр, сізге көп көп рахмет. Енді жаңа баян сұрағы ғой. Енді баянның сұрағында жаны бар, өйткені осы қоғамда
не только ажырасқан қыз келіншектер, тұрмысқа шықпаған қыздардың да жаңағы спонсорлары негізі болады. Мысалға, мәселен, алдында Дәурен айта кетті. Кейбір қыздар түсініксіз шетелде өздері жүреді деп, мысалға, ешкім біреу суретке түсіреді, бірақ кім түсіріп жатқан белгісіз деп. Ондай қоғамда бар, ол өте жаңағы білмеймін енді. Оңай жол дейма, жеңіл ақша келіп жатқан содан кейін соған қыздар келісіп жатады. Мен алдында да айта кеттім ғой, маған тұрмысқа шыққанға дейін сондай қалталы өте беделді ер азаматтар үлкен жаңағы ұсыныста жасаған. Жаңағы мені тұрмысқа шықшы деген сияқты. Бірақ мен ол кезде мүлдем келіспедім. Маған өте жат көрінді, тәрбиеме де мүлдем сәйкес келмеді деген сияқты. Мен 100% келіспедім. Бірақ алдында айта кеттім ғой, ажырасқаннан кейін менің ойым өзгерді. Жаңағы екінші жар, яғни тоқал болам деп те айттым ғой. Қалталы ер азамат және жаңағы мықты ер азаматтың екінші әйелі болам деп айттым. Чем жаңағы мүлдем асырай алмайтын жігіттің бірінші бәйбішесі болғанша, өте мықты өзінің жағдайын қалыптастырған, мені асырай алатын ер азаматтың тоқал болам деп айттым. Және керісінше, енді менің қазір түсінігім бойынша спонсорым болса, мен мүмкін қалауымға келместе едім деймін да. Ол керісінше жақсы. Ертең мысалға баламның болашағы, өзімнің болашағым және одан кейінгі туылатын балаларымның болашағы ешқандай қам жемейсің, ойланбайсың, уайымдамайсың, спокойно өмір сүре бересің. Солай? Түсінді, мәссаған қызық пікір екен. Назерке бүгін бірінші түсірейін деп отырсың. Бұл жаңалық қой. Көңілген болмай отыр ғой. Жоқ, бәрі дұрыс. Дұрыс па, бәрі ауырып тұрған жоқсың? Нұрхан, жоқ, Нұрхан, қош келдіңіз. Жалпы мен ойлаймын, бұл сұрақ орынсыз. Мен ойлар едім, Айзада спонсор бар десе, егер де ол Бентли мен келсе ұшаққа, аяғында бір бәлен байманның лабутені болса, қымбат сағат, қолданыста жүрген қарапайым киім киеді. Біз сияқты көлікпен енді таксимен келеді, кейбір кезде автобуспен келеді. Ода тұрған не бар? Сосын менің ойымша мына мақалды дәл айтылған. Ер азаматты тоқшылық құртады, әйел адамды жоқшылық құртады дейді. Шынымен кейбір қыздарының соған барғаны, біз олардың өмірін білмейміз. Бізге оттау өте қиын. Мысалы, бір адамның аяқ киімін киіп, біз өмірін көрген жоқпыз. Мына жерде отырып, ондай қыздар, мынандай, мен Құдай сақтасын, өзім арым таза, шүкір, иә. Бірақ ондай жолға барған қыздардың да бір түсінігі бар шығар. Әркімнің өз өмірі бар. Мысалы, мен өзім бұл өмірде өзіме лайықты ертең әке шешеме, болашақ бала шағама, күйеуіме көзіне тік қарағым келеді шындықпен. Егер қыздар ондай жолға барып жатса да, оларды менің ойымша сөгу дұрыс емес. Өмірде не көрді, қалай барды, не істейтінін білмейміз. Оданша соның болдырмауын келтіріп, және де ер азаматтар өздері бірінші соған апармауын тілеймін. Болды. Ер азаматтар таңғалып отқан шығар, иә? Біздің Ләззат қалай қалдап отыр? Назерке де қарсы емес, деп пе? Не болып жатыр деп отқан шығар? Сымбат, не дейсің? Жаңадан келдің ғой енді. Осындай пікірлер болып тұрады енді арасында. Жоқ, енді қыздарды бір-бірін қолдап отқанына отырды енді. Нағыз былай бір достық шылдық па, бір-біріне деген түсініспеушіліктері былай. Ол нағыз қатысушылардың бір-біріне бақыт тілеп отырған сияқты да, әдемі. Тыңдап отырудың өзі приятный да. Түсінікті, ақырке. Қош келдіңіз, Нұрхан. Жаңа айтып жатыр ғой, енді бүкіл халықтың алдында сен спонсорың бар ма деген сияқты, ол ауыр сұрақ деп ойлаймын. Себебі көп адам дұрыс түсінбеуі мүмкін да оны. Шынымен де Айза қарапайым пысық қыз. Енді мен ойлаймын, негізі қоғамда спонсор тек қыздарда емес, жігіттерде де болады. Ондай да бар, иә. Иә, ондай да бар. Ондай да бар. Мен ойлаймын да. Нұрхан, сізге жарайсыз, Айзаға сұрақ қойғаныңыз, шынымен де екінші үшінші кездесуде сенде сондай адам бар ма деп сұрақ қойғаныңыз өте орынсыз деп ойлаймын. Себебі екеуіңіз әлі жұп болған жоқсыздар, ара қатынастар, сіз ол бір сөзден түсінетін жағдайға жеткен жоқсыздар, бәлкім ол көңіліне алып ренжіп қалуы мүмкін еді. Бірақтан оның кішкене де болсын сізге сенімі болғандықтан ол олай қабылдамады да. Және сізге де сондай сұрақ, өмірде сондай спонсор болған қыздар болды ма сізге? Ондай болған жоқ. Ондайды болмағанды қалаймын, неге десем, мен өзім еркек басы болғаннан кейін өзім даже отбасымнан ақша сұрамаппын. Өз жол кіреме де кішкентай кезімнен өзім қарада жұмыс жасадым. Ешқандай біреуден финансовый жағдай күткенше өзім барып лучше. Сонда бір жерге жаяу барсам да лучше өзім жаяу барайын. Намысшыл жігітім десеңші. Иә. Жоқ, ол
болашақта Нұрхан айтып жатса, екеуің жүріп жүрген кезде, жұп болып жүрген кезде, мен сенің жаңағы пәтеріңді төлеп берейін, жүріп тұрғаныңа ақша берейін десе, сенің жауабың қандай болады соған? Кеше осы маған сөйлесті, Кәдей ханым. Кеше мен жалпы көбісі ойлайды ғой енді, 500 мың айлық алатын жігітті күтіп отырғанда, уже сразу сол жігітке салып, сразу сол мойнына барлық іліп қояйын деп отыр деп ойлайды. Жоқ, керісінше олай емес, мен не үшін талаптарының ішіне 500 мың айлық алсын деп қойдым. Болашақта отбасы болған кезде бізге ешқандай материалды қиын болмасын деп. Ал жігіт пен қыз болып жүріп жүрген кезімізде, құдайға шүкір өзімнің басым бар, аяқ қолым бар, миым жасайды, жағдайым жетеді, өзімнің ақшамды өзімді асырауға, киіміме, тамағыма дегенде. Сол үшін де жігіт пен қыз ретінде келісіп жүріп болған кезімізде мүлдем ақша алмаймын да, және де в этом не нуждаюсь. Бірақ әйелі болғанда обязательно алып отырамын. Қызық екен. Дәурен? Дәурен? Мен вообще шоке болып отырмын мына жерде ше. Не үшін? Бүгінгі теманың бәрі негізі мен үшін өте қолайсыз деп ойлаймын. Біріншісі салт дәстүр мен орамалдан басқа азаматтық некеге келіп енді спонсорствоға келіп жатырмын. Мына жерде қыздардың мнениесін тыңдап отырмын да, спонсорствоға қарсы емес екен. Қарсы емес болсаңдар, сендер бұл жерде уақыттарыңды құртып неге жүрсіңдер? Спонсор болатын еркектер көп емес пе өмірде? Егер спонсор сендерге керек болса, не бір сайт знакомстволар бар, сол жерде уже статьямен бөлінеді. Сол жерде хочу спонсора, хочу ухажера деген сияқты сондайлар бөлінеді. Сол жерге барсаңдаршы, сендерге жол сойқа сілтеймін. Және де Нұрханның сұрағы орынсыз деп жатыр көбісі. Жоқ, орынды. Өйткені жігіт қызды білуге аза уақытысы бар оның, көп емес. Көп болса мәңгі біз проекттен бөлек өмірімізде тауып жатсақ, Айзаны мысалы тауып жатса, ода уақыт болатын еді, бір жыл, екі жыл уақыт болатын еді. Ал бізде қысқа ғана уақыт бар. Сол уақытта Нұрхан бір дәрежеге жеткісі келіп жатыр деп ойлаймын. Өте дұрыс, негізі сұрап алған дұрыс, біліп алған дұрыс. Мысалы мен басында болған, мысалы Маржан екеуміздің басымызда басында жүрген кезде жай қарапайым айнада болатын теманың бәрі. Айнаға қарай береді, қарай береді, нервім шығатын ше. Сол кезде бір екі айнаны жай ғана байқамай сындырған сияқты сындырып тастадым. Одан кейін қазір түсінеді да, қазір үйінен шығып жатқанда бір қарайды, менімен кездессе де бір қарайды, болды, ол нормально. Сол үшін қыздар, бірінші біреуге спонсор деп айтудың орнына бірінші өздеріңді бағалаңдар, өздерің ішкі дүниелеріңді түйсіктеңдер, өздерің қандайсыңдар, сондай екендеріңді түсініңдер, сосын барып айтыңдар. Және де мына жерде сендердің жауаптарың бәрі бұрмалаушы ше. Сендерде иә или жоқ деген жауап жоқ. Назеркенің түрі бұзылып кетті. Сол сұраққа жауапты үйреніңдер. Ләззат, әуелі сен тыңдайық, жарайды, Назерке тұра тұр. Мен таңғалып отырғам, қыздар мына жерде сен жалпылама айтпа, Құдай сақтасын, біздің арымыз таза, қазір сенің дұрыс сөзің айтпауынан бізге сөз келуі мүмкін. Ешқашан маған спонсор болам деп ешкім айтып көрген емес, өйткені мен ондай нәрсе істемеймін. Бірде бір ұсыныс келген емес осы уақытқа дейін. Бірақ спонсорлықты білдіртетін сол ер азаматтар, түсінесің ба? Өздері сөйтеді. Егер айтып отырмын, ол қыздар өмірде не көрген білмей, мен олар сөккім келмейді. Себебі болашақта не күтіп тұр, менің қыздарым қандай жолға баратынын білмеймін, бір Құдай біледі. Зарекаться не хочу. А былайынша енді неше түрлі жағдай болады, түсінікпен қарауға да болады, қатты сөгуге де болмайды. Мына жерде қыздар не үшін отырсыңдар? Онда спонсор айналайын, мен әке шешем қарап отыр. Ойланып сөйле, Дәурен. Сен яғни жауап берші, сен спонсорлыққа қарсысың ба, иә или жоқ? Мен әрине қарсымын, бірақ ондай жолға барған қыздарды сөккім келмейді дедім. Жоқ, ответ осылай болу керек. Иә, қарсымын. Мына жерде отырып алып бәріміз керемет емес шығармыз. Сен қара, Назерке айтып отырсың, менің арым таза, маған ондай спонсорлық түспеген деп отырсың, дұрыс па? Спонсоры барлардың сонда ары таза емес, дұрыс па? Ол ары таза қыз өзін бірінші балашағынан, бала кезінен бастап өз өзін бағалап өссе, оның ары таза болады. Мен не нәрсе байқаймын, қандай жағдай болмасын, әйел адам кінәлі, бәріне әйел адам кінәлі. Енді екі жақты қарайықшы, екі жақты қарайық. Осы нәрсені ер азаматтар өздерінің отбасыларын тастамай спонсорлық жас қыздарға онда жасамасын. Қыз балада да оған келісім бермесін, және де ер азаматтар да құтырмасын солай. Жоқ, мен айтып жатқаным, мен қыздар тарапы ғана кінәлі. Үлкен тақырып қозғалып жатыр, қазір шағын ғана жарнамадан кейін жалғастырамыз, алыстамаңыз. Біздің қатысушылар бүгін ауыр тақырыптарды талқылауда, иә? Және кезек Ләззатта еді. Ләззат, не дейсің? Енді жаңа Дәурен Назеркеге тип кетіп жатыр да, Назеркенің айтқысы келгені тек қана сондай жағдайға баратын қыз баласын түсінгім келеді дейді. Өйткені ол қыздарда мүмкін сол қатты жоқтан шаршап дейді ғой, қатты қиналғаннан өмірде бір сондай соққы көргеннен мүмкін баратын шығар деп 100% сөккісі келіп тұрған жоқ Дәурен. Соны түсініш, сен әсіресе үйленбеген жігіттер, әлі сендер үйленіп көрген жоқсыңдар, үйленіп бастағаннан бастап
жаңағы мысалға еттен бастап, мысалы порошок, сабыннан бастап, анау сенің өлім-жітімің бар, тойға шақырады, туған күн бар. Мысалға, я, балаларың өседі, олардың әрқайсысы жаңағы үйірмелерге қатысқысы келеді, жұрттың баласымен бірдей киінгісі келеді, әдемі пәтерде тұрғысы келеді, шетелге бір рет барып, мысалға әйелімен демалғын келеді деген сияқты, оның барлығы қаражатқа келіп тіреледі. Тек қана мына шындықты мына жерде айта алмайды да көпсі. Оны да айту ерлік деп ойлаймын. Мысалға, мен өзімді алатын болсам, енді 10 жыл болды осы той саласында жүрмін ғой, Дайханым, ол оңай емес. Аяғыңнан сүз өтіп, Назерке де біледі, аяулым да біледі. Аяғыңнан сүз өтіп, мына сағат 4-тен кетесің, түнгі сағат 2-де бірақ келесің. Одан кейін макияжың сүрт, ұйықтайым дегенше 4 таңғы сағат бір 4-5 болып кетеді. Сонда табатының бір соншалықты мәз емес. Бірақ тек қана өзің сезондар болмаса, қыста да ету ол мысалға болмайды. Мен шаршағаным просто менің возрастымда мынау әйел болып, әйелдің де ролін, еркектің де ролін ойнап, мен шынын айтсам шаршадым. Сол үшін де мен сондай қадамға барам деп қорықпаймын, мына жерде батыл түрде айтып отқан түрім. Бірақ қыздардың көбісі комфорт, мынандай жақсы өмір сүргісі келеді. Оны тек қана халықтың алдында айта алмайды, оны қорқатты. Мысалға, мен балам үшін барлық мына өмірдің жаңағы жертва дейді ғой, өзімді жертваға қазір басымды тігуге дайынмын. Өйткені баламның болашағы үшін және одан кейінгі де туылатын балаларым үшін. Шынымды айтайын, мына еркектің де әйелдің де ролін ойнап жүру, тем более баламен мынандай үлкен мегаполиста, ол өте қиын. Барлық қыз баласы оны былай шындық, бүкіл Қазақстанның алдында айтуға өте ұялады. Сол үшін де былай ішінен ойлайды, бірақ сыртқа әдемі көрінгісі келеді. Бірақ мен ашы да болса шындықты айтып отырмын. Мен шынымды айтсам, тойға да шыққым келмейді, ешқандай қаражат тауып осы өмірде қиналғаннан шаршап кеттім, шынымды айтайын. Сол үшін мен үшін қаражаты бар ер азамат өте маңызды, және мен оған келісемін деп ұялмай айта аламын. Жоқ, мына жерде ләззат, сен айтып жатырсың ғой қазірше, осыны өсе сен үйленбегенсің анау мынау деп. Құдайға шүкір, мен үйленбесем де қазір қарындасым мен ініме қамқоршы болып қазір қарап жүрген жайым бар негізі. Туған күн той томалақ дейсің, оның бәріне үлгеріп жатырмын, Құдайға шүкір, жұмысымды да жасап жатырмын. Бірақ та мына жерде сен жаңа айтып жатырсың, қалталы азамат, егер мен баламды бақытты қылатын болсам, мен оған қуанамын, мен оған дайынмын дейсің. Ал ертең сол қалталы азамат сенің спонсорың болса, ертең сол спонсордың арқасында сенің балаң өссе, сонда балаңа ертең қалай қарайсың сен? Балаң саған ойламайсың ба, мама, мен папам қайсы, сонда кім ол, қайсы, мен фамилиям мынандай, мен асыраған адам мынандай деп. Мүмкін ол адам білмей кететін шығар, мүмкін. Қайсы дегенде ол әкесін Құдайға шүкір таниды, және өмір бойы да танып өтеді өзін әкесін. Бірақ ол, мен енді тұрмысқа шығамын ғой ол ер азаматқа, дұрыс па Дәурен? Кәдімгі некеге тұрып тұрмысқа шығамын, және сол адам ер азаматтан балалар туылады. Ол барлығын біледі балам, әзір енді есін біліп қалды ғой. Бірақ сол балам үшін мен кәдімгідей жақсы өмірді сүруді қалаймын. Жоқ, сол үшін спонсор емес, сен жақсы күйеу іздесең де ол жарасымды нәрсе ғой. Жақсы күйеуде, мысалға Дәурен, қара, сен әлі үйленген жоқсың, иә, ертең вот Маржанмен үйленіп бастайсың, вот мен айтты де, ертең міне басталады. Мына құдалықтан бастап, қалың малдан бастап, кәдімгідей сен қиналасың, Дәурен. Ол оңай емес, сол кезде сен мынау осы бытовуха дейді ғой, бытовой мына өмірден ертең шаршағанда мені есіңе аласың. Осы есіңе сақтап ал. Мен кішкентай кезімнен бастап сол қиындықты өтіп келе жатқанмын мен. Дәурен, сен әлі үйленген жоқсың, сен білмейсің. Үйленгеннен кейін айт, сен әлі үйленген жоқсың, екі балаңа болады, сол кезде осы сөзімді есіңе алып жылайсың әлі. Жоқ, ләззат, қателеспе, үйлену только ол қиындыққа келмейді адамды, қуанышқа да келеді ол. Ол только үйленді болып мен қиналу керекпін деген мақсат жоқ қой. Сен бытовой нәрсені әлі көрген жоқсың, тем более қарындасың бар, інің бар. Тем более еще үйленесің, өзің ойлашы оның барлығын. Сен әлі ештеңе айтпа. Үйленбей жатып айтпа. Үйленбей жатып айтпа ештеңені. Алла өз көрсете жатар, қиыншылықты ешкім басында бермей ақ қойсын. Жарайды. Томирис, не дейсің? Негізі туған емес, тәрбиелеген, қамқоршы болған және де обеспечивать еткен әке болып саналады. Біріншіден, екіншіден Назеркені мен қолдаймын. Дәурен, ал сізге қарсы шығам. Өйткені сіз бағана, сіз дұрыс емес айтыңызда, барлық қыздарды және ары таза қыздарды және басқа барлық қыздарды бір көшеге алдыңыз да лақтыра салдыңыз. Спонсорлар керек, я сөйтіп айтыңыз. Тоқтаңыз, мен бітіріп алайын сөзімді. Солай, ол дұрыс емес.
ешқандай қақыңыз жоқ етіп қосып, етіп общий қылып, бізді барлығын бетіп қосып айтуға. Ол біріншіден. Екінші, және негізі қызды құртатын да күйеу болады, жігіт болады. Және бақты қылатын да жігіт болады. Көрініп тұр ғой не Айза. Қарындашы, қалай үміткері келді, тура солай құлпырып кетті. Күн сияқты сияет дейді ғой, жайнап кетті. Қарасан, үміткері туралы жақсы жағынан айтады, ұнайды дейді, искра болды деп айтты. Күліп осылай жүреді да кәдімгідей, мені қанша мысалы ұрса да, қанша нәрсе айтса да, мен Айзаны қолдаймын. Өйткені көріп тұрмын иә, үміткері келді, қалай өзгере бастады. Ал мысалы енді мен 19 жастан болсам да, мен 16 жасымнан бастап қанша бизнестарды құрдым. Мен оларды сіздерге айттым. Мақтанып айтып атқан жоқпын. Айтып атыр, мен өзім жұмыс істей бастадым. Ата-анамнан қазір ақша вообще мүлдем сұрамаймын. Егер мен сондай дәрежеге жетсем, Айзаның қолынан өте көп нәрсе келеді. Ол сондай нәрсе істей алады, егер қаласа, егер вообще ұмтылса, иә, негізі білемін да. Және де мысалы, қаз қарасам, алдында осы бағдарламан алдында да қанша одан кейін бір кісі звондады маған. Жасы елуде әйелі бар. Мен саған машина алып беремін, үй алып беремін, барлығын істеймін. Егер просто маған көңіл аударсаң. Мен айттым, мен 16 жасымнан бастап қанша нәрсеге уже өзім жеттім. Менің қанша бизнестарым бар, керек болса өзім жетсем, рахмет. Сол үшін айтатыным, бізге қыздарға ондай нәрсе ештеңе керек емес. Біз материалдық жағдайға не үшін қараймыз? Просто біздің үйде проблема болмасын. Негізі қазір көп адамдар, көп паралар айырылысып жатыр. Неге? Өйткені үйде жетістік жоқ. Мындай не ақша жағынан қысылып жатыр да, сол үшін бізге керегі просто понимание, поддержка и просто чтобы была стабильность дома, чтобы потом наши дети не стеснялись нас. Жоқ, сен Тамирис, мен сөзімді дұрыс тыңдамаған сияқтысың. Ше негізі мен жалпына бес саусақтағы қыздың бәрін алып мен бір кучкаға тығып жіберген жоқпын. Бұл жерде суть словада болып тұр. Жоқ, сөз суть словада болып тұр. Мен айттым, жаңадай да айттым, до конца айтамын. Спонсор сұрап отқан қыздарға айтып отырмын мен. Мен басқа қыздарға айтып отқан жоқпын. Сен саған жаңа ұсынып та спонсор болайын анау мынау деп, сен отказался. Молодец, міне осындай болу керек деп айтып отырмын. Зачем сендерге біреудің ақшасына өзінің өмірлеріңді как сказка істеудің? Өздерің істесеңдерші, одан да жақсы күйеуге тиіңдер, одан кейін күйеулерің пусть сендерге сказка істесін. Сол кезде вот счастье болады сендерге. Түсінікті, аяулым. Иә, енді жаңа Дәурен сөзіне енді все таки басқа қыздарға да тип кетіп жатыр ғой. Дәурен негізі көпке топырақ шашпай ақ қой. Бұл жақта просто ертең осыдан кейін ертең үміткерлер қалай келеді, қалаулымның қыздары спонсор іздеп отыр деген просто атаққа ие боламыз ғой. Сен іздеп отырсың ба? Іздеп отырған жоқпыз, просто так тиіп жатыр. Онда айтпай ақ қой, қыздар туралы ондай әңгіме. Осыдан кейін қыздарды осы өзіміздің қатысушылар арасында ұлдар қайдан сыйлайды? Сен кішкене түсінсеңші түбі. Сұрамаңдар деп айтып отырмын мен сендерге. Дәурен, қойшы болды. Сұрайтын жер басқа жер деп айтып. Айттың ба, болды, қой. Жігітсің ба, все, қой. Сендер көпке топырақ шашты деп қоймаңдар. Олай берсін, сен үйтіп қыздарға олай спонсор іздеп жатсың деп ондай әңгіме айтпай ақ қой. Ол қыздардың намысына тиеді, түсіндің ба? Намысың болса сен ондай нәрсеге қарсы бол и все. Мен қарсы болған кезде мына жақта мен сөйлеуге мүмкіндік болмай жатыр ғой, сен түсінсеңші. Менің даусым жетпейді ғой, сен айқайламай сөйле маған бірінші. Өзім мен қалай сөйлесем не? Жандос, Жандос, сөзің айтшы. Мен айтатыным, Әлия ханым, айта салайыншы жаңа Ләззатқа. Ләззатты бір жағынан, иә, ұрыспай айтамын, иә, ұрыспай айтамын. Ләззатты бір жағынан түсініп отырмын, бір жақтан қарсы шыққым келіп отыр да. Жарайды, Ләззат, сен тұрмысқа шыққансың, бірақ та бала шағаңды, өзің неңді, балаңды асырау үшін саған қаржылай көмек керек, иә, енді сені асырайтын адам керек нақты. Просто мына жақта ертең былай да, ұлдар, осы 28-30-ға дейін машинаң үйің жоқ болса ертең айтады, осы уақытқа дейін не істеп жүрсің деп. Сен бітірген нәрсең жоқ деп тағы да тескілейді. Біріншіден. Екіншіден, тағы да онда жағдайға көтерілсең айтады, бетіңе басады, нағыз өзің еңбегімен жеткен жоқ, бұның спонсоры болды деген атаққа ие боласың, тағы да сондай әңгіме. Егер де сен өзіңе сондай спонсор керек болса, саған көмектесетін адам керек болса, ол өзіңнің личный өмірің. Бірақ та мына жақта айтып олай өзіңнің намысыңды түсіріп керек емес. Жарайды, сенің жағдайын түсініп отырмын, бірақ та мына жақта просто басқа қыздарға да тиіп кетіп жатыр да. Түсінікті. Жандос, мен айтатын, мына жерде немене күйіп пісіп жатсың да, спонсорың болған ол жақсы негізі. Жақсы ғой, мысалы үшін. Мен өйткені айтатыным, мына жерде отырып алып маска киіп алып, ойбай, мен спонсор маған керек емес, бүйтіп сыртта бәрін көріп жүрміз, бәрін біліп жүрміз. Мына жерде келген үміткерлер қайда екенін өздері білмей қалатын шығар, иә. Жоқ, негізі. Жандос, сонда мен түсінгенімше, сенің үміткерің
Саған спонсор болды ма сонда? Енді былай айтқанда, шындыққа қарағанда болды, я? Онда тұрған еш нәрсе жоқ. Роза саған спонсор болды, я? Иә. Түсінікті. Және сен ұялмайсың одан. Қызық екен. Ал, жарайды, Айза. Біраз әңгімелер айтып жатыр ғой енді, бірақ енді Нұрханның өзі сұрапты, оны білдік, жауабын алған шығарсың, я? Бірақ енді сен ренжіп, ара қатынасты тоқтатасың ба? Жоқ па, жоғары түсініспен қарап, ары қарай жалғастырасың ба? Ең бастысы сол ғой. Айдай ханым, жаңағы қатысушы қыздар аялып ренжіп жатыр ғой. Шынымен де осы бағдарламаға келген үміткер жігіттер, басымда мен жігіттер ғой. Андай білмеймін енді, бір төрт күн таныстықтан кейін қызға сондай сұрақ қою, ухажерің бар ма дегендей, өте ауыр тиді, қатты ауыр тиді. Шынымды айтамын, өйткені мен ешқандай жолмен жүріп көрмеген жоқпын. Әрбір тапқан ақшам ол өз еңбегіммен табылған ақша. Және де ондай сөз есту, өзіңнің көңіліңді аулап жүрген жігіттен ондай сөз есту, тем более төрт күн ішінде таныстық болған, өте ауыр тиеді, Айдай ханым. Және де кеше енді сол кештің соңында сондай сұрақ қойылғаннан кейін қатты ашуланып, даже танысқым келмей қалған, неге дейін эмоцияға дейін бардым да, өзіме де жөнінде айтқан болатынмын. Осы сұрақтан кейін танысқым келмей қалды, осы сұрақты қойғанда содан қорықпадыңыз ба деп, сосын ол маған айтты, өкініп қалмайсың ба деп. Шынымен өкініп қалмайсың ба? Айдай ханым, енді мені қыздар түсінетін шығар деп ойлаймын, өйткені білмеймін енді қанша жерден қызық болып бара жатса да, кішкене енді шыдап, немесе бір басқа жағынан кішкене помягче қойып кетеді. Қателігін түсіндім деп отыр, дұрыс емес сұрақ қойып қалдым дейді, дұрыстап мені түсіндім деді. Нұрхан, сіз мүмкін өзіңіз айтарсыз? Жоқ, енді қазір енді қауіп тұрмақтасыз да? Жоқ, сұрақтан сұрақ туындайды дейді ғой. Негізі адамның, біздің уақытымыз қазір былай айтқанда тығыз болғандықтан ой келеді, келмейді емес, ой келеді. Ойда болғаннан кейін ол айтылады, айтылғаннан кейін енді оны кешірім де сұрадым, қазір де кешірім сұраймын. Әркімнің өзінің бір жан дүниесі бар ғой, бір тиіп кететін. Тиіп кеткеніне енді кешірім сұраймын, ол аңдамай айтқан өздері бір айтылады дейді, ауырмай өледі дейді, сол кешірім сұраймын, тағы да. Жаман ойыңыз болған жоқ? Иә, жаман ойым болған жоқ. Мен былай айтқанда сұрақты дұрыс емес қойып қалдым. Иә, сұрақты дұрыс емес қойғандықтан мен ойланып, енді екінші рет енді ойланып сөйлейміз. Енді таныстық болғаннан кейін бір бірімізді танысу керек қой, қалай да болсын. Енді бір бірімізді жақсы білу үшін бәрінен өту керек, барлық нәрседен бірге өту керек. Сондықтан қазірден бір былай айтқанда енді кішкентай дүние емес қой былай жаңағы сөздерде, бірақ барлық нәрседен бірге өтсемік, келешекті бұдан да бір ауыр әңгімелер болса да бірге төзе білетін боламыз деген ғой. Айза? Айдай ханым, кеше мен өзіне айттым, осы күндер ішінде уже мен өзі айтты, неше екінші, үшінші күнде айтады ғой, ютубтан көрдім сені, мен сұрақ қойдым, по-моему, даже өзім. Ютубтан сені көрдім, қылықтарыңды ұнаттым, және де вживую көргенде ғашық болдым деп айтты. Сосын мен айттым, мүмкін емес ол, қалай айтам болады, осындай азғантай күннің ішінде ғашық болып қалу деп айтқанда, ол айтты, қыздарда білмеймін, бірақ жігіттен айтады ғой, любовь с первого взгляда, ондай болады, сен деген қызды көресің, сенің қызың екенін түсінесің, сондай сезімінде болып тұр деді да, мен нақты сенімдімін деп өзі айтқан болатын. Бірақ мен айттым, менде де енді ұшқын пайда болды. Шынымды айтамын, ешқандай үміткерге ұшқын пайда болған жоқ, бірақ именно Нұрханға ұшқын пайда болды. Өзім қатты шокта жүрмін, қалай ол деп. Бірақ кеше өзіне де оны айттым, ұшқын пайда болды, и сол сіздің қойылған орынсыз сұрағыңыз, сол ұшқының барлығын. Сонда, Айза, енді басқа да адамдармен сондай болса, ұшқын болды, осы сөзден кейін мен ұшқын жоқ болып кеттім, жүре бересің онда? Жоқ, енді прям олай емес, бірақ деген айтады ғой, енді қатты прям шешу көңіліме тек кетті да, ана сөзбен айта алмаймын, Айдай ханым, кеше мен өте қатты ашуландым, бірақ өзімді опять-таки оның қасында болғасын қолымды ұстауға тырыстым. Оны еш несі жоқ па сонда, оның шарасы жоқ па ешқандай? Просто мен қалай түсінемін оны? Жаман ойын болған жоқ деп отыр ғой.
жаман ой болған жоқ, бірақ енді сонда сұрақ қойса, значит, оның ойында бір сондай ой болған, қызық болған, значит, мүмкін болашақта сондай бір ойлап қалатын да шығар, мен туралы мен білмеймін ғой, мұндай сұрақ қойғаннан кейін уже айдай ханым мен. Ай, білмеймін. Кешірімдісің бе жоқ па? Жауабыңды бер. Ау? Кешірімдісің бе жоқ па? Жауабыңды бер. Мен жалпы ма, өмірде ма? Өтірік алдамай қояйын. Жоқ, қазіргі жағдайға байланысты. А, қазіргі жағдайға байланысты. Айдай ханым. Айдай ханым, кеше... Мені пікірмаңызды емес бұл жерде, жүрегіңді тыңдашы. Да, кеше үйге кетейін деп, уже жынданып, тоқтатамын деп, ашуланып кеткен кезімде, қысып ұстауға алып, мені жібергісі келмей, қайта-айта кешін сұрағанын көрдім. Және де бір несі бар екен де, качествосы адамның көзіне тіке қарайды, и өзі мен қарамай тұрым да, әдейінді ашыланып тұрғасын, көзіне қарайтын неде тұрған жоқпын, бірақ маған көзіме қара деп, көзіне қаратып алып, соның барлығын түсіндірді. Өзі айтты, енді әр бір адам қателеседі, түсініші деп айтқан сөздері бар. Және? Тағы да бір мүмкіндік беріп кірейін деп. Керемет, о! Жарайды. Нұрхан, бір сыннан өттіңіз енді? Енді сол сұрақты абайлап, ақырындап, астырлап қоймасаңыз? Қиын болын деп тұр. Өйткені қыздың мінезі бар, е? Ал, сәттілік онда. Рахмет. Шығат салайық. Ай, молодец!